Қайырлы күн қымбатты көрермендер. Бізде ақылды бейсенбінің бүгінгі қонағы Ербол Еділбайұлы. Ербол ағай, бүгін сізге осы ақылды бейсенбіде жалпы сұрақтар қойылып өтіледі. Сол сұрақтарға жауап бересіз. Енді кезекте өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Менің есімім Ербол Еділбайұлы, Қызылорда қаласының Назарбаев зияткерлік мектебінің директорының ғылыми әдістемелік жөніндегі орынбасарымын. Рахмет. Енді кезекте сұрағымызға өтсек. Бірінші сұрақ, аудан мектебінің даму қарқына сіздіңізше қалай? Қандай жетістіктер ерекше назар аудартады? Жалпы мен ауданның бүкіл жаңалықтарын көбінесе әртүрлі әлеуметтік желіден бақылап отырамын. Біріншіден ол бақылауда мақсатымыз Әл-Фараби атындағы нөмірі 201 мектеп-лицейі. Ол біздің тірек мектебімізге қатарына енеді. Сондықтан бұл мектептің әрбір дамуын біз жіті бағалауда ұстаймыз, бақылауда. Неліктен? Себебі біздің осы ауданның және мектептің жетістіктерін қарай отырып, біз өзіміз әр қарай жоспарымыз келесі біздің тарапымыздан қандай қолдау көрсету керек деген секілді сұрақтар туындап отырады. Және аудандағы мен қазіргі таңда өте қызығып және мақтанатын жетістіктеріңіз ол қазір ауыл олимпиадасынан осы 201 орта мектеп 2 жыл қатарынан үздік ауыл болып танылған екен. Мен соны бақылап отырамын және мен ойлаймын, осындай ауданның потенциалы бұл тек қана оқушылардың олимпиада немесе ғылыми жобада жетістіктер деп есептемеймін. Өйткені биыл осы оқу жылында мен осы ауданда оқушылардың республикалық олимпиададан, ғылыми жобадан үлкен жетістіктер алғанын көріп жатырмын. Бұл дегеніміз аудандағы мұғалімдердің мүмкіндіктері, мұғалімдердің потенциалының жоғары екендігін білдіреді. Сонымен қатар алдағы уақытта мен ойлаймын, осы ауданның потенциалы тек оқушының жетістіктерімен ғана емес, мұғалімдердің әртүрлі республикалық байқаудағы жетістіктерінде мен назарда ұстаймын. Осы өткен оқу жылында осы аудандағы мұғалімдер үздік авторлық бағдарламадан орын алған болатын. Және алдағы уақытта осы ауданның потенциалын арттыруға болады деп ойлаймын. Мұғалімдердің әртүрлі зерттеулермен айналысып, халықаралық деңгейдегі конференцияларда өз зерттеулерімен, тәжірибелерімен бөліссе. Енді кезекте екінші сұраққа келетін болсақ, аудан мектебінің потенциалын қалай бағалайсыз? Қандай мүмкіндіктер көруге болады? Аудан мектептерінің потенциалын қалай бағалайсыз? Мен ойлаймын, аудан мектептерінің потенциалы қазір мемлекеттік тарапынан үлкен қолдау көрсетуде. Сондықтан қазір ауыл, аудан немесе облыс деп бөлу қатты айырмашылық жоқ. Неліктен? Себебі қазір ауданның мұғалімі, ауылдың мұғалімдері де әртүрлі республикалық, халықаралық деңгейде өз тәжірибелерімен және өз жетістіктерімен көрінуде. Сондықтан мен ойлаймын, ауданның мұғалімдері, облыс мұғалімдері немесе республика мұғалімдерімен теңесетін деңгейі бар. Сондықтан алдағы уақытта мен осындай шектеулерді аудан, облыс, республика деп бөлмей, мен барлық мұғалімдер қауымдастығында мұғалімдердің потенциалы бірдей деп айта аламын. Рахмет. Келесі сұраққа өтсек, біздің мектебіміздегі соңғы жаңартулар сізге қаншалықты заманауи әрі тиімді болып көрінді? Мен негізі мектепті осы оқу жылының басында келіп алғаш көріп кеткен кезімде бұлдай құрал жабдықтар, мектептегі ремонт болмаған болатын. Негізі біз бірнеше тірек мектептерге барған уақытта, Арал, Қармақшы, Жаңақорған, Шиелі мектептеріне барған уақытта алдымен біз мектептің осындай жабдықтарға дейінгі кезеңін бір бақылаймыз. Одан кейін кезеңімен салыстырып көрген кезімізде мектептегі қазіргі әл-ауқаты, жалпы мектептің материалдық базасы, мектептің жалпы ішкі жағдайы қуантарлық. Неліктен? Себебі қазіргі 21 ғасырға сәйкес бүкіл ақпараттық технологиялар, STEM кабинеттері, робототехника кабинеттері, киностудия, телестудиялар қазір ашылып жатыр. Бұлдай жетістіктер қазір Қазақстанның барлық мектептерінде осындай деңгейге жетсе, мен ойлаймын, келешек мықты журналистер, мықты ғалымдар, мықты зерттеушілер, әртүрлі саланың мықты шеберлері шығады деген ойдамын. Және бұлдай оң өзгерістер бұл тек қана мектептің тек әсемдігін, әдемілігін көрсетпейді. Бұл оқушыларға жаңа білім алуға деген, жаңа құралдармен танысуға деген ынта-жігерін арттырады және алдағы уақытта әртүрлі жарыстарға қатысуға мүмкіндік алады. Сондықтан мен ойлаймын, бұлдай өзгерістер мектеп қауымдастығына және оқушыларға оң әсер етеді деп. Рахмет, жауабыңызға рахмет. Енді кезекте төртінші сұраққа келсек, төртінші сұрақ, енді жалпы бүгінгі біздің мектебімізде өткізіп жатқан ашық есік күні сізге қандай әсер берді? Біз негізі бұл ашық есік күнін өткен
осы оқу жылының тамыз айына жоспарлағанбыз. Осы 24-25 оқу жылын тамыз айына жоспарладық. Сол жоспарға сәйкес біз бүгін осы ашық есік күнін Назарбаев зияткерлік мектеп мұғалімдерімен осы Әл-Фараби атындағы номер 201 мектеп лицей мұғалімдер бірлесіп сабақ жоспарладық, бірлесіп мастер-класс семинарларды жоспарладық. Мен ойлаймын, негізгі бүгінгі өткен ашық есік күні барлық ауданның мұғалімдеріне пайдалы болды деп есептеймін. Неліктен? Себебі Назарбаев зияткерлік мектебінен алған тәжірибелерін бүгінгі сабақтарда, мастер-класстарда элементтер байқалды. Мұғалімдердің оны қолдануы, оқушылардың оны еркін түсінуі. Сондықтан бүгінгі ашық есік күні барлық аудан, ауыл мұғалімдер үшін пайдалы. Және мен өзім жеке келетін болсам, бүгінгі ашық есік күнінің жоспарлануы, әрбір кезеңнің жүйелі өткізілуі, жалпы мектеп ұжымының ауызбіршілігі және мұғалімдердің кәсіби шеберлігі анық байқалды. Сондықтан алдағы уақытта бұл Әл-Фараби атындағы номер 201 мектеп лицейіне тек үздіксіз даму тілеймін. Мектеп миссиясына сәйкес әрбір оқушы, әрбір мұғалім осы мектептің дамуына үлес қосып, еліміздің әлем елдер алдында шығатындай мықты шәкірттері көп болсын, тек жетістіктері үздіксіз жалғаса берсін. Рахмет ағай. Ал қымбатты көрермендер, бүгінгі сұрағымыздың легі бітті. Енді ағай, осы сұхбатымызды бір қорытындылап жіберсеңіз. Мен ойлаймын, негізі жалпы ауыл, аудан мектептері, облыс мектептері, жалпы мұғалімдері, оқушылары кез келген сайыста, кез келген әлемдік деңгейдегі додаларда мүмкіндіктері бар. Және осы мүмкіндіктерді игертіп, оны дамыта алатын мықты кәсіби ұстаздар да бар. Осы салада жұмыс жасап жатқан үлкен білім басқармасының қызметкерлері және әкімшілік қауымдастығы, мен ойлаймын, үлкен білім саласындағы оң өзгерістерге ықпал етеді деп. Сондықтан алдағы уақытта осындай мектептерде құрал жабдықтар, мектептің әл-ауқаты артып, бүкіл республикада көбейіп, барлық мектептер осындай деңгейге жете берсін деген тілегім бар. Рахмет ағай. Ендігі кезекте бүгінгі кешіміздің қонағы болып келген Ербол Еділбайұлына алғысым шексіз. Қымбатты көрермендер, бүгінгі видео сұхбатымыздың өз мәресіне жеттік. Келесі кездескенше ағай тағы да сұхбаттасамыз деп ойлаймын. Жақсы, көп рахмет. Сізге алда сәттілік болсын.